Бес кәлима айтқым келеді. Аға, інілер, әже, қарындас, ізіме ерген қарындастар, баршаңа тыңдаңыздар. Мына болып тұрған жаңалыққа адам киіміне сыймай, қойны қолтығы қуанышқа толып, бір көзінен жас, бір көзінен қан ағып, жылап, Құдайға шүкірлік қылатын үйде бар. Сол себептен мейірімді құт Алланың өзінің хақ пайғамбарына ендірген аяттарынан осы мәжіліске сай бір аятты оқып, сіздерге асықтап, мейірімді құт Аллаға қайтып шүкірлік етудің жолын баршамызға Алланың сөзінен білсек деген үмітпен сіздерге хұзырларыңа қыраат қыламын. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. في